Сәлем достар, сіздермен бірге Оңай каналы. Бүгін біз сіздерге әлемдегі ең әдемі гүлдер туралы айтатын боламыз. Табиғат құрастырған сұлулықты қайталау мүмкін емес. Көркіне көз тоятын гүлдердің де ішінде ең сұлулары бар екен. Біз әлемдегі ең әдемі деген 3 гүлді ұсынамыз. Ал кеттік достар. Бірінші гиацинт. Бұл гүлдің атауы гиацинт атты грек баласының құрметіне қойылған. Аңызға сүйенсек, ол Аполлон құдайына ғашық болған, ал гиацинтті жел құдайы Зефир ұнатқан. Бірақ грек баласы жел құдайын жақсы көрмеген, ал бұл Зефирдің ашуын туғызған. Сондықтан баланың басына Аполлон шығарған дисікті лақтырған. Гиацинттің басынан аққан қанды Аполлон гүлге айналдырған. Ерекше бейнелі гүл кез келген жанды тәнті етеді достар. Келесі калла гүлі. Бұл бөлме өсімдігі болып табылатын гүлдің отаны оңтүстік Африка. Оны бақшаға да отырғызуға болады. Ақ калла тазалықтың белгісі. Сондай-ақ бұл гүлдің басқа да түстері кездеседі. Калла асқан нәзіктіктің, сұлулықтың әдемі мысалы. Дицентра, жаралы жүрек, жүрек гүлі. Жанетта жүрекшесі, Құдай ананың туфли сияқты көптеген балама атауға ие гүл туралы әр елде әр түрлі аңыз бар. Шынымен ерекше әдемі гүл ешкімді бейжай қалдырмайды достар. Дицентра гүлінің көптеген түрі бар. Соның ішінде таңғажайып дицентра деп аталатын түрі бәрінен де сұлу көрінеді. Ал сіз қалай ойлайсыз достар? Сіздің ойыңызша бұл гүлдер ең әдемі гүлдер болып саналады ма? Егер де бұл гүлдер сіздерге де ұнаған болса, видеоға лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Оңай каналы. Келесі кездескенше.